жиынын табуды үйренесіңдер, және де қос шешімдер жиынын сан сәулесінде белгілеуді үйренесің. Сабақты бастамас бұрын біз екінші тапсырмаға назар аударайық. Бұл тапсырмада теңсіздіктердің шешімдер жиынын жазып, оны сан сәулесінде белгілеу керекпіз. А, К кем 3-тен болу керек. Сан сәулесі бізде 0-ден 8-ге дейін берілген. Яғни К кем 3-тен болу керек. Жауабы, яғни бізде К 0-ге, 1-ге, 2-ге тең екен. Әсіне келетін болсақ, Т 3-тен артық болу керек. Яғни мұндағы Т 4-ге, 5-ге, 6-ға, 7-ге, 8-ге тең болады. Балалар, осыны есімізде сақтап аламыз. Қос теңсіздік бір жолға жазылған екі теңсіздіктен тұрады. Сен бұл теңсіздіктердің шешімдер жиынын сан сәулесінен көре аласың. А. 3 кем X-тен, X кем 6-дан болу керек. Оның шешімін барлық шешімдердің жиынын түрінде жазуға болады. Яғни X тең бір жерде болып тұр 4 пен 5-ке. Ал Аға келетін болсақ, 5 кем X-тан, X кем 15-тен. Оның шешімін барлық шешімдердің жиыны түрінде жазуға болады. Яғни, мұндағы X 6-ға, 7-ге, 8-ге, 9-ға, 10-ға, 11-ге, 12-ге, 13-ге, 14-ге тең болып тұр. Ал енді балалар, 4-ші тапсырмаға назар аударайық. Қос теңсіздіктерді жаз. Т белгісізі 4-тен артық және 9-дан кем. К белгісізі 5-тен артық және 18-ден кем. Н белгісізі 10-нан артық және 25-тен кем. Н белгісізі 6-дан артық және 15-тен кем. Енді біз бірінші мысалға назар аударайық. Т белгісізі 4-тен артық және 9-дан кем. Мұндағы Т-ның мәні сонда бізде 5-ге, 6-ға, 7-ге, 8-ге тең болып тұр. Қалған тапсырманы өздеріңіз орындаңыздар. Ал балалар, енді номер 6-шы А тапсырмасында сендер сан сәулесінде белгіленген сандар жиыны мен шешімдер жиыны сәйкес келетін қос теңсіздіктерді жазасыңдар. Ал үйге балалар, сендерге 11-ші тапсырма беріледі.